Буған дейін еліміздегі азаматтар ұялы байланысты қолдану үшін сим-картасын жеке куәліктегі жеке сәйкестендіру номерін тіркеп келген еді. Енді имей кодтың кезеңі келді. Көпке түсінікті тілмен айтсақ, бұл ұялы телефонның ішінде немесе қорабының бетінде жазылып тұрған сандар жиынтығы. Ақпарат және коммуникациялар министрі қазір кезде өзге ведомстволармен және ұялы телефон операторларымен осы мәселелер бойынша келіссөздер жүргізіп жатыр. Тіркейтін болсақ, ұрланған кез келген телефонды имей код арқылы бұғаттауға болады, дейді Дәурен Абаев. 2019 жылдың 1 қаңтарынан бастап әр телефон міндетті түрде тіркелу керек болады. Тіркелу керек. Бұл деген мына жас өспірімдерге жалпы мына мобильді телефондарды, ұялы телефондарды ұрлау, оның балалардан тартып алуға үлкен өз оң несін тигізеді деп ойлаймыз өз ісін. Сондықтан да бұл тіркелу процесі осы жылдың соңына дейін бітеді. Астананың орталық базарларының бірінде ұялы телефон сатуды күн көрсеткен Жанболат, телефонды сатып алушы қолданылған гаджетті аларда барлық құжаттарды тексеріп, жеке құжаттар мен сатушы туралы мағлұмат толық жиналатындығын айтады. Оның үстіне сауда орнына құзырлы органнан тексерушілер күнделікті келеді екен. Заң бұзушылық табылса, сатушы орнын босатып, қылмыстық іс қозғалады. Әр телефонның өзінің жеке имей коды болады. Соған сәйкес телефондар сатып аламыз да біз. Вот, сондықтан телефонды алған кезде біз телефонның коробкасы мен қорабымен бірге сатып аламыз. Сәйкесінше ішіндегі имей кодтарды, бір-бірімен сәйкестіріп тексеріп аламыз. Ол ұрлық қарлықтың телефондары қатысы жоқ негізі. Халықтың да бұл мәселеге қатысты ой-пікірін білдік. Бірі өзгерісті қолдаса, екіншісі осындай ереженің енгізіліп жатқандығын хабарсыз екен. Ал кейбірі бұл қадаммен органдар адамның жеке өміріне қол сұғып жатыр деді. Бір жағынан қолайлы, ал енді күнделікті өзінің шаруаңдағы нәрселердің бәрін, оның бәрін тың-тыңдап отатындай болса, ол білмеймін, біреудің несіне қол салғанмен бірдей ғой. Дұрыс қой негізі. Негіз дұрыс, тіркесе жақсы. Телефонды. Ұрлыққа қарсы күшті болады қайта. Қорқпай жүре береміз деген, көшеде алып жүре береміз. Дұрыс қой, дұрыс қой. Ұрлық болмайды. Сосын не? Білмеймін. Оның жақсы жағынан қарасаң плюстары көп оның. Сарапшылар елімізде ұялы телефонды азаматтардың 97% қолданатындығын айтады. Сондықтан тіркелу үшін ұзын сонар кезекте орын алу әбден мүмкін дейді. Ал жауапты ведомство қазақстандықтар тиісті шарадан өту үшін барлық жағдайды жасайтындығына уәде берді. Нұржан Садырбай, Нұрлан Өтеген, Ботагөз Қайырбекова, Алматы телеарнасы, Астанадан.